Bizim başta maksatımız otанımızды үркөндөтү, мемлекетimizды дамыту. Я благодарен народу Азербайджана за то, что он проголосовал за меня и возложил на меня доверие и дальше развивать нашу страну. 7 ақпанда Азербайджанда президент сайлауы өтөт. Елді 20 жылдан бері басқарып келе жатқан Ильхам Алиев еш кедергісіз жеңет деген болжам бар. Баку Таулы Қарабақты бақылауға алғалы елде Алиевті ұлықтаушылар артқан. Сондықтан бұл жолы ол алдыңғыдан да көп дауыс алуы мүмкін. Халықаралық Freedom House ұйымы Қазақстан сияқты Әзербайжанда да орныққан авторитаризм режимі билік құратын еркіндігі жоқ ел қатарына қосып, қою түспен бояп қойған. Демократия индексі Қазақстан 7-ден 1.36, ал Әзербайжан 1.7 балы алып тізімнің ең соңында тұр. Ұқсастық бұл ғана емес. Сонымен Әзербайжан мен Қазақстандағы президент сайлауларының 7 ұқсастығы қандай? Екі елде де қазіргі президентке қарсылас болам деп додаға түскен кандидаттар оның өзін мақтап кетеді. Дәулет басшысы Ильхам Алиев иллер бойы verdiği söze üstüde durup her bir sözü, her bir verdiği sözü hayata geçirip. Әзербайжан президенті болам деп үміттеніп, науқанға түсіп жатқан адам осылай қарсыласына жақтасып тұр. Және ол сайлауда Алиевті қолпаштап жатқан жалғыз кандидат емес. 2011 жылы Нұрсұлтан Назарбаевқа қарсы кандидатурасын ұсынған эколог Меліс Елеусіз білесіңіздер ме? Ол дауыс беріп шыққан соң, қазіргі президенттің жеңетініне кәміл сенім, сондықтан дауысымды соған бердім деген еді. Ал 2022 жылғы сайлауда Тоқаевпен бәсекеге түстік деген кандидаттар оның саясатын сынамақ түгіл, додаға президент болу үшін түспегенін ашық мойындаған. Жоқ, мен президент атану үшін бара жатқан жоқпын. Екінші ұқсастық, екі елде де көбіне белгісіздеу саяси амбициясы аз адамдар кандидат болып жатады. Және алдағы сайлауда мардымсыз дауыс алса да қайта қатысады. Мәселен, Меліс Елеусізов те Ғани Қасымов та екі рет президент болуға талпынып көрген. Екеуі де Назарбаевтың тұсында, ал Тоқаевқа қарсы шыққан кандидаттар естеріңізде ме? Әзербайжанда да солай. Белгі кандидаттардың үшеуі 2018 жылғы додаға да түскен адамдар, ол кезде үміткерлердің бірі тіпті өз даусын Алиевке беретінін айтқан. Түрлі партия атынан келгенімен олар Алиевтің жаңа Әзербайжан партиясымен тіреспейді, үкіметке қарсылық танытпайды. Үшінші ұқсастық. Кей сарапшылар спарринг партнер деп ат қойған мұндай кандидаттар үлкен саяси ұран көтеріп, халықты соңынан ертудің орнына болмашы нәрселерді айтып, кейде тіпті күлкілі ұсыныс тастайды. Мәселен, Алиевтің қарсыласы Гудрат Гасангулиев елді солтүстік Әзербайжан деп атау ұсынады. Бұл Әзербайжан ұлтының бір бөлігі Иранның оңтүстігінде тұратынын меңзегені. Фазил Мұстафа Шахидтің анасы деген медаль енгізуді және памперс саудасын салықтан босатуды айтты. Қазақстандағы президент сайлаулары да одан қызық өтеді. Ұсынысым бар. Шетелдіктермен некелескен кезде салық салу. Төртінші ұқсастық сайлау үнемі мерзімінен бұрын өтеді. Әр кезде парламент не басқа қоғамдық ұйымдар кезектен тыс сайлау өткізейік деп бастама көтереді. Мәселен, Қазақстанда 1999 жылғы сайлауды парламент экономикалық дағдарыстан аман-есен өтіп алу үшін ертерек өткізу керек деп ұйғарып, Назарбаевқа қолға салған. 2015 жылы Қазақстан Халық Ассамблеясы жаһандық сын-қатер көбейген тұста елбасының стратегиялық бағытынан ажырап қалмау үшін ерте сайлау өткізу керек деген. Тоқаев жеңген екі сайлауда мерзімінен бұрын өтті. Әзербайжан да сол жолмен келеді. 2025 жылы өтуі керек сайлауды осы ақпанға асырып, Қарабақтағы жеңіс жаңа сайлауды талап ететін жаңа дәуір бастағанын және Алиевтің президенттікке келгеніне 20 жыл толғанын негіз етті. Бесінші ұқсастық. Басты кандидат конституцияға енгізілген түрлі өзгерістердің арқасында сайлауға қайта-қайта түсіп, өте көп дауыс жинайды. Қараңыз, 20 жыл бұрын билікке келген Алиев осымен 5-ші рет бақ сынайды. Назарбаев та 5 сайлауда жеңіске жеткен. Әзербайжан басшысы әзірге 97-98% дауыс алған Назарбаевтың рекордына жете алған жоқ. Осы жол жетпесе. Екі елде де сайлау алдында теледебат өтеді. Мемлекеттік ақпарат құралдары оның кандидаттарға тең мүмкіндік беретін бәсекенің көрінісі деп дәріптейді. Бірақ ол пікірсайысқа басты кандидаттың өзі қатыспайды. Алтыншы ұқсастығы осы.
Назарбаевтың кезіндегі дәстүрді жалғастырған Тоқаев өзі түскен екі сайлаудағы дебатқа да келген жоқ. 2019 жылы оның орнына Мәулен Әшімбаев қатысқан, ал 2022 жылы Ерлан Қошанов келді. Екеуінде де пікірталасқа қатысуға президенттің уақыты жоқ деп түсіндірген. Бүгінгі күнде жұмыс кестесі өте тығыз. Енді президент болу деген ол мемлекеттің бүкіл тағдырына, ішкі және сыртқы саясатына жауап беру. Жақында Әзербайжанның жергілікті телеарнасынан көрсетілген теледебатқа биліктегі жаңа Әзербайжан партиясы төрағасының орынбасары вице-премьер Әли Ахметов келді. 2013 жылғы пікірталасқа да Әлиевтің орнына осы Ахметов қатысқан еді. 7-ші және ең маңызды ұқсастық Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының жанындағы бақылаушылар миссиясы екі елдегі президент сайлауларын үнемі демократия талаптарына сай емес деп бағалайды. Әзербайжандағы 2018 жылғы сайлауды бақылаушылар сөз бен баспасөз еркіндігі қатты шектелген, еркін де әділ сайлау стандарттарынан алыс, қоғам өкілдері аз қатысқан шынайы бәсекесіз сайлау болды деп сипаттады. Ал Қазақстанда 2022 жылы өткен сайлауды президенттен үміткер болғысы келгендердің құқығы шамадан тыс шектелген, шынайы бәсеке сипатында өтпеген, сөз бостандығы құқығы іріктеліп қолданылған, тәуелсіз бақылаушылар аясы тарылған сайлау деп бағалаған. Әзербайжан мен Қазақстандағы сайлаудың тағы қандай ұқсастығы бар? Сіз не білесіз және қалай ойлайсыз? Осы видеоның астына пікір жазып, ой қоса отырыңыз.